Батыс қазақстандықтар биыл сайлау өткізу туралы ұсынысты қолдайды. Қазақстан халық ассамблеясының облыстағы мүшелері қазір барлық күш қуатымызды нұрлы жол бағдарламасын жүзеге асырудың төңірегінде топтастыруға жеткен пікірде. Ассамблеяның облыстағы жастар қанатына жетекшілік етіп жүрген Иван Спиридоновтың айтуынша, әрбір қазақстан азаматы өзі еңбек ететін ортада қоғам бірлігінің биіктей түсуіне атсалысуы тиіс. Сол арқылы ғана олар ел дамуына өз үлесін қоса алады. Мы прекрасно понимаем, что это сложные времена. Қазіргі кезеңдегі қиындықтарды біз жақсы түсінеміз. Сондықтан сайлау өткізудің қажеттігі даусыз. 2016 жылы әлемдік дағдарыс ширығуы мүмкін. Сол себепті сайлау мен түрлі акцияларға алаңдаудың реті жоқ. Бізге қазір ел экономикасының дамуына және жастардың әлеуетін тиімді пайдалануға күш салу қажет деп есептеймін.